Жұрттың жағасын ұстатқан жаппай төбелес Ақтаудың теңіз жағасында болған. Жастардың күндізгі уақытта жаға жыртысқаны қазірде анық көрінеді. Қазір үш жігіт полиция бөліміне жеткізілген. Кәмелет жасына толмаған екеуіне әкімшілік хаттама толтырылыпты. Сақшылар төбелескен өзге де азаматтарды анықтап жатыр. Арма Алталаш, назарларыңызда басты жаңалықтар. Студияда Қайырбек Баймырза. Әуел Әлқисса. Бостандыққа қастандық. ПТР тапсыруға міндеттейтін ведомствоаралық комиссияның шешімін заңгерлер азаматтардың құқын шектеу деп бағалады. Бұған үкіметтегілердің қандай уәжі бар? Елімізде үнді штамына байланысты локдаун жариялана ма, жоқ па? Әлі тергеліп жатыр. Полицейдің өз-өзіне қол жұмсауына итермелеген прокурорлар ісіне енді антикор кірісті. Неге? Заңғырын іліккендердің ісі басқа баппен қаралып жатыр ма? Жер үй. Елімізде осындай атаумен жаңа баспана бағдарламасы ашылуы мүмкін. Нашим гражданам необходима программа «Жер үй». Бұл жоба кімдерге қол жетінді болады? Депутаттар неден қауіптеніп отыр? Тұтас бір ұжымның қызметкерлері міндетті вакцинациядан бас тартса, айыппұл салынады. Олар 14 мың теңгенің көлемінде айбақ арқалайды. Заңда тұлғаларға да жаза қарастырылған. Санэпидембақылау комитетінің төрайымы Айжан Есмағамбетова осыны кесіп айтты. Ал ковидке қарсы егілмеген жұмысшыларды ПТР-тест тапсыруға міндеттеу туралы вице-премьер, біз ешкімнің конституциялық құқығын бұзып жатқан жоқпыз деді. Тоғжановтың сөзінше, билік азаматтарды мәжбүрлеп жатқан жоқ, тек таңдау ұсынып отыр. Не егіл, не төле. Алайда мәселеге қатысты заңгерлердің өз айтары бар. Мамандардың бірімен әріптесім Саят Ермек сұхбаттасты. Ол дәл қазір студиямен тікелей байланыста. Саят, шектеулердің заңдылығын Тоғжанов мырза қалай түсіндірді? Кеш жарық. Қайырбек, вице-премьер конституцияның 29-шы бабына сілтеме жасап отыр. Тыңдайық. По статье 29 Конституции мы обязаны обеспечить безопасность здоровья наших граждан. Сондықтан ешқандай заңды бұзып жатқан жоқпыз, керісінше мұның бәрі халық үшін жасалып жатқан шаруа деп ақталды. Әсіресе мына сауда орталықтары, әсіресе мына үлкен базарларда қаншама адамдар күніне өтеді. Мыңдаған адам бір күннің ішінде бір сауда орталығынан өтетін болса, ол азаматтардың денсаулығын біздер қауіп қатерге тігуге ешқандай қақымыз жоқ. Иә, қызмет көрсету саласы ғана емес, өндірістік кәсіпорындар мен ұйымдасқан ұжымдардың еңбеккерлері де вакцина алмаса ПТР тапсыруға міндеттеледі. Ал жұмысшылар саны 20-дан асатын барлық ұжымдар ұйымдасқан болып саналады. Яғни ПТР тесті егілмегендердің бәрі болмаса да басым көпшілігі тапсыруы тиіс болады. Айтпақшы, ережені елемегендерге айыппұл салынады. Сынаманы аптасына бір рет тапсырып отыру керек, ал шығынды қаласа жұмыс беруші өте алады, қаламаса жұмысшы өз қалтасынан төлейді. Бір ПТР 8 мың теңге дегеннің өзінде вакцина алмағандар күнделікті жұмысына кіру үшін ғана айына 32 мың теңгеге шығындануға міндеттелмек. Шынын айтайық, екінің бірі мұны көтере алмайды, өйткені халықтың табысы мұндай қаражатты жұмсай салатындай жоғары емес. Қысқасы, билік бүйдейді. Не беріп тұрған тегін екпені ал, қаламасаң да не ПТР-ыңды төле. Заңгер Абзал Құспан бұл жерде денсаулық кодексінің нормалары бұзылып жатыр дейді. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес екпеге мәжбүрлігі болмайды. Ол енді аксиома, ол талқылауды қажет етпейді. Бірақ механизмдер қазір қолданылға алып отырған. Бұл іс жүзінде тәжірибеде бұл мәжбүрлі болып табылады. Яғни ешбір адам жыл 12 ай бойы ай сайын жаңағыдай ақша төлеп неден өтіп жүрмейді. Ол мүмкін емес нәрсе ғой. Енді адам жұмысқа не үшін орналасады? Күнін көру үшін. Заңгердің сөзінше, билік денсаулық кодексіндегі ерікті вакцинация нормасын міндетті деп өзгертіп, парламентке баруы тиіс еді. Сонда ғана бәрі заңды болар еді. Алайда Цой бұған ең кемі жарты жыл уақыт керек, ал бізде ол жоқ деп отыр. Яки көршілердегі ахуал мүшкіл, қауіпті үнді штамы жетті біздің елге де, сондықтан басқа амалдың жоқтығына сайды. Ал интернет иірімдерінде топ шенділер президенттің қаһарынан қорқып, мәжбүрлеу арқылы вакцинация жоспарын орындамақшы деп жазып жатқандар да бар. Енді бұл бұқараның пікірі, Қайырбек, ал менің әзірге айтарым осы. Түсінікті, рахмет. Еске салайын, бізбен байланысты болған Саят Ермек.
Азаматтардың вакцина алу процесін әкімдер жеке басқаруға міндетті. Қасым-Жомарт Тоқаев барлық өңірдің әкімдерін жинап, бүгін Ақордада өткізген жиынында осылай деді. Әйтпесе вакцинациялау науқанын жүргізуде өңір басшылары іске араласпай, барынша шеттетіліп отыруды қалауда. Сондықтан бұдан бұлай аймақ тұрғындарының жаппай екпе қабылдауы тікелей аймақ жетекшісінің жұмыс көрсеткішіне теңестіріледі. Біз бұл жұмысты жүзеге асыратын болдық. Однако акимы, похоже, самоустранились от проведения кампании по вакцинации граждан. Әкімдер азаматтарды вакцинациялау науқанын жүргізуден шеттетілген сияқты. Әлеуметтік нысандар бизнес жалпы ел экономикасына жұмыс істеуге көшуді нақты түсіну керек. Қазір егу науқаны әкімдер жұмысындағы ең маңызды міндеттердің қатарына енуі тиіс. Сіз мүмкіндігінше жұмылдырып, азаматтарды вакцинациялау науқанын басқаруыңызға міндеттісіз. Нұрсұлтан әкімі Алтай Көлгіновке бүгін тағы да елордалықтарға үндеу жасауға тура келді. Әкім тұрғындарды ғылымға қарсы тұрмай шұғыл түрде екпе алуға шақырды. Әсіресе тәуекел тобындағы азаматтар вакцинациялаудан міндетті түрде өтуі тиіс деді. Бұл топқа мұғалімдер, дәрігерлер, әлеуметтік қызметкерлер, мектеп, балабақша, университет еңбеккерлері жатады. Әкім Нұрсұлтандағы науқастар саны азаймай тұрғанын да жасырмады. Тіпті төсек орындардың жартысынан көбі толып кеткен. Басқасын айтпағанда жансақтау бөлімінде 100 науқас жатыр. Есте болса, бүгін вице-премьер Ералы Тоғжанов әкім Алтай Көлгіновке қаладағы эпидахуалды бір аптаның ішінде тұрақтандыруды тапсырған болатын. Денсаулық сақтау министрлігі болса, бас қаланың медициналық мекемелері эпидемияға қарсы режимді бұзып жатқан мәлімде. Тіпті КВИ жұқтырған науқастарға медициналық көмек уақытылы көрсетілмей, мониторингтік топтардың жұмысы әлсіз екенін айтты. Елімізде үнді штамының анықталуына байланысты ревакцинация, яғни қайта егу жүргізілмейді. Мұндай мәлімдемені Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жасады. Оның айтуынша, Спутник V-дің авторлары мәлімдеме жасап, екпе вирустың мутацияланған түрлерінен қорғайды деген. Сондықтан ревакцинация мәселесі күн тәртібінде тұрған жоқ, деді Бекшин. Алайда бұған дейін Ресейдің Гамалея орталығының мамандары Спутник V-дің дельта штамынан толық қорғамайтынын айтқан. Дәлірек айтқанда, екпе алғандар жарты жылдан кейін Спутник Лайтты салдыруы керек. Айта кетейін, бүгін Алматыда дельта штамы анықталды. Вирустың мутациясын тексеру үшін жүргізілген 63 зерттеудің біреуі дельта штамы болып шықты. Тасымалдаушы шетелден келген 1984 жылғы Алматы тұрғыны. Ол қазір стационарды ем алып жатыр. Онымен байланысты болған 7 адам ерекше бақылауға алынған. Енді қала билігі мегаполистегі карантиндік шараларды қайта күшейтпекші. Елімізде шығарған Казвак вакцинының әзірлеушілерінің мәлімдеуі бойынша бұл вакциналар үндей штамнан қорғайды. Қорғайды, сондықтан әрине баршаңызды шақырам вакцинацияға. Атырауда пандемия кезінде 18 мың кәсіпкерлік нысан зардап шеккен, оның жартысына жуығы кәсіп түрлерін ауыстырып өлместің күнін кешкен еді. Атырауда бұдан бөлек, оның жартысына жуға кәсіп түл. Енді бизнесмендер карантин талаптары қайта күшеймесе екен деп тілейді. Себебі несиелерін жаба алмай қалу қаупі бар. Солардың бірі Амантай Жақсылықов. Ол саябақта балаларға арналған түрлі көліктерді жалға береді. Жаз мезгілінде жұмысы нағыз қызатын шақта қайтадан локдаун енгізілмесе дейді. Енді бизнесмендер карантин талаптары қайта күшеймесе екен деп тілейді. Занимаемся аренда машинками. Бүлдіршіндерге арналған электронды құрылғылармен көліктерді жалға береміз. Бәріміздің несиеміз бар. Балаларымызды асырауымыз керек. Егер тағы да талапты күшейтетін болса, несиеміз жабылмай қалады. Сондықтан жұмыс істеуге мүмкіндік берсе екен деймін. Клейферде басты жаңалықтар. Павлодар облысының Железин ауданында өз-өзіне қару кезеніп, иығынан жараланған полицейдің жағдайы орташа. Ал осы оқиғаға себепкер болған аудандық прокурор мен оның көмекшісі жұмыстан қуылды. Дегенмен облыстық прокуратура экс-қызметкерлерінің ішімдік ішкенін жоққа шығарды. Қазір істі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті тергеп жатыр. Парақорлар мен күрес органының бұл іске қатысы қанша? Бұл мәселені бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған өңірдегі тілшімізден сұрап білеміз. Есенбек Ешарық, бұл жерде антикор өкілдері не істеп жүр? Қайырлы кеш, Қайырбек. Иә, бізде алғашында бұл оқиғаның жемқорлыққа не қатысы бар деп ойлағанбыз. Сөйтсек оның өз себебі бар екен.
оны сәл кейін түсіндірейін. Алдымен оқиғаны тағы бір шола кетсем. 23 мамыр күні аудандық полиция бөлімшесінің аға тергеушісі Рахым Омбайыптың прокуратура ғимаратында қызметтік қарумен өзіне жаралаған жайлы Атамекен бизнес эксклюзивті ақпарат берген. Оның бұндай әрекетке баруына аудан прокуроры Кәрім Шығайып пен оның көмекшісі Әлібек Айтжанов итермеледі деді. Олар ішімдік ішкен, содан прокурордың көмекшісі күйеуімнің жеке басына тиісе бастаған. Дауыс көтеріп, неше түрлі сөздермен қорлаған, содан араларында жанжал туындапты. Осыдан кейін жараланған тәртіп сақшысының туыстары өз-өзіне қол жұмсауға итермеледі деп полицияға арыз түсірді. Ал қызметтік тергеу жүргізген облыстық прокуратура нәтижесін бізге жазбаша жолдауды жөн көріпті. Қызметтік тергеу қорытындысы облыс прокуратурасының тәртіптік комиссиясында қаралды. Нәтижелер бойынша 2021 жылғы 8 маусымда Шығайып пен Айтжанов прокуратура қызметкерлерінің арнамыз кодексін бұзған үшін теріс себептер бойынша прокуратура органдарынан шығарылды. Дегенмен прокуратура бізге берген жауабында экс-прокурорлардың сап-сау болғанын жазған, ал полицейдің үйіші онымен келіспейді. Люди даже видели, что в этот день они покупали спиртное. Олардың сол күні ішімдік сатып алған көрген адамдар бар. Прокурорлардың ішіп отырғандарын менің күйеуім ғана емес, басқа да кісілер көрген. Олар медициналық сараптама нәтижесін өзгертіп, өздерінің пайдасына жасатып алды ғой. Қазір істі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті тергеп жатыр. Өйткені жәбірленуші жақ полиция мен прокуратура тартысына өзге құзырлы органның араласуын қалапты. Міне сондықтан да тергеуді антикоррупция алған екен. Қайырбек, мендегі айтар осы, сөз тізгіні өзіңде. Бұл дұрыс шешім болыпты, Есенбек. Білесіз бе, бір ғана полицияның салғырттығы тұтас саланың имиджін түсіреді. Қазақшаласақ, бір құмалақ, бір қарын майды шірітеді. Жалпы сақтыққа шақыратын сақшылардың көзге түсетін тәртіпсіздігі аз емес. Біздің редакцияның есептеуі бойынша өткен жылы погондағылардың қатысуымен 13 жол көлік оқиғасы болған, оның көбі Батыс Қазақстан мен Алматы облысында тіркелген. Соның біреуі Алматының блок бекетінде болды. Ішімдікке сылқия тойып алған тәртіп сақшысы Азат Азаматовтың көлікпен екі әріптесін мерт қылғаны елдің әлі есінде. Бұдан бөлек карантинде қапер келмеген шығыстың кішенділері буы бұрқыраған моншада демалыс ұйымдастырғаны тағы бар. Сол кездегі естелік болсын деген фотосурет айғаққа айналарын кім білген. Тағы бір дерек, жемқорлық жайлаған органдардың көшін бүгінде ішкі істер министрлігі бастап тұр. Өткен жылы полицияның қатысуымен 300-ге жуық факті тіркелген. Негізі осы полицейлер ең қауіпті мамандықтар тізімінде 5-ші орынға жайғасқан. Себебі тәртіп сақшылары жалпы қоғамдағы қауіпсіздікке жауапты. Сондықтан бұл жүйеде жұмыс істеп жүрген азаматтар күнделікті бастарын қатерге ерікті түрде тігуге мәжбүр. Ішкі істер министрлігінің ақпараттарына қарағанда, тәуелсіздік алған жылдан бері есептегенде Қазақстанда 802 полицей қаза тапса, 2650-і түрлі деңгейде жарақат алыпты. Биыл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 27 ішкі істер қызметкері мемлекеттік наградаға ие болды. Тағы 3560 полицей ведомствоаралық марапаттарға лайық деп танылған. Ресми елде 100 мың адамға 393 полицейден келеді. Бұл 18 миллион халыққа шаққанда 70 мыңнан астам тәртіп сақшысы бар деген сөз. Дегенмен қазір полиция қызметінде реформалау жүріп жатыр. 10,5 мың адам іштей қысқартуға ілігуі мүмкін. Тарихтан тамтым ақпарат, Қазақ полициясы 1992 жылы құрылған, 98 жылға дейін милиция деп айтылып келді. Бұл маман иелерін біз босқа айтып жатқан жоқ. Біз өйткені бүгін полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекесі айтулы датамен Қасым Жомарт Тоқаев та құттықтады. Ол қоғам тыныштығын күзетіп жүрген әрбір қызметкердің әділ болу керек екенін атап айтты және қызметтеріне табыс тіледі. Қоғамдық тәртіпсіздіктің алдын алу, қылмыскерлердің жолын кесу, жеке тұлғалардың құқығын қорғау, қысқасы тұтас жұрттың бас амандығын сақтау. Дәл осы тәртіп сақшыларына тән жұмыс. Адамға қауіп төне қалған жағдайда полицейлердің төбе көрсететінін мен айтпасам да түсінікті. Яғни өзгенің өмірі үшін өз басын қатерге тігеді. Бұлай айтсақ артық айтпаспыз. Президент Тоқаев атап өткендей, халық өз қауіпсіздігі үшін алаңдамауы тиіс, ал құқық қорғаушылар сөз емес іс жүзінде қоғамдық тәртіпті бақылау керек. Ал осы сақшылардың өздері
алаңыз өмір сүріп жатыр ма? Олардың әлеуметтік жағдайы қалай? Дәл осы тақырыпты қозғау мақсатында біз Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Оразды студиямызға шақырдық. Нұрділдә мырза, ассаламу алейкум. Сізді біздің эфирде, біздің студияда көргеніме қуаныштымын. Уағалейкум ассалам. Мереке құтты болсын. Енді әлеуметтік жағдайын айтып жатырмыз ғой, қазіргі таңда әлеуметтік жағдаймен толық қамтылған деп айта аламыз ба? Алдымен мынау сіздердің эфирлеріңізді пайдалана отырып, мен де әріптестерімді Қазақстан полициясы мерекесімен құттықтаймын. Бұл маңызды мерекелердің бірі, себебі полиция ол халықтың қорғаны, адам деген қиыншылыққа түскен кезде ең бірінші телефонмен полицияны теретін бәріміз білеміз. Екіншіден, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, өздеріңіз білесіз, біздің алқа отырысымызға қатысты Ішкі істер министрінің одан бөлек халыққа қызмет халыққа жолдауында өзінің осы полицияларға нақты тапсырмаға берген болатын. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев мырза осы 10 шақты күн бұрын өзінің халыққа есебін берді. Осы 5 айдың ішінде не жасалып жатқанын. Енді әлеуметтік жағдайына келетін болсақ, бұл біздің 2008 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қабылданған жол картасы, яғни 3 жылға қабылданған болатын 2019 бен 2021 жылдар аралығында. Биыл міне соңғы жылы осы жол картасында қарастырылған бір пункттердің бірі. Сол жерде біз нақты не қарастырдық? Ең біріншіден біз расымен де осы жаңа сіз сөзіңізде айтып кеткендей полиция сыбайластыққа болмаса жаңаға көз қыстылық бар ма, басылыққа жақын деген сөздерде айтылды. Одан бөлек полицияның жалпы мынау әлеуметтік жағдайы нашар, өзінің алатын қаржысы мардымсыз деген дүниелер болды. Осыған байланысты біз нақты іс-шараларды асырдық. Қазіргі күні полициялардың жалақысы көтерілді біріншіден. Шамамен қазір қарапайым мысалмен айтатын болсақ, жаңадан учаскелік инспектор болып келген азамат 170 мыңдай теңгедей алады. Бұл ең төменгі меже. Ал енді өзінің учаскесі шамамен 240 мыңға дейін барады. Бұл жалпы енді халықаралық стандартқа сай келе ме? Әрине, бұл біздің мысалы енді Америкамен салыстыруға болмас, бірақ ТМД елдері бойынша ол салыстыруға келетін дүние. Айта кетейін, менің қолымда ақпарат бар. Мысалы Ресейде 236 мыңнан 443 мың теңгеге дейін, ал Америкада 2 миллион 300 мың теңгеден астам. Енді ол Америкамен салыстыруға келмейді, бірақ біз әркімнің өзінің әлеуметтік жағдайы бар ғой, әлеуметтік деңгейі. Бірақ сіз енді 250 мыңға дейін жалақы алатын азаматты ең төменгі жалақы деп есептемейтін шығарсыз. Сондықтан екіншіден енді патрульдік полиция болатын болса, мәселен, олардың ең алғаш мысалы жас маман болып келген 140-150 мыңнан басталады жалақысы. Ал бұрын сіз бұл межені білесіз, 70-80 мың болған. Енді жалақы бойынша осы 2021, 2022, 2023 жылдары 30%-ға тағы көбейткелі отыр. Бұл бірінші. Екіншіден біз полицейлердің жаңағы үй үшін алатын төлемақыларын көбейттік. Яғни шамамен бір семьяда отбасылы болып екі балаңыз болатын болса, шамамен 200 мың теңгеге дейін қалада аласыз. Яғни Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларында осындай меже бар. Бұның реформа аясында жүзеге асырылып жатыр. Реформа аясында жүзеге асылып жатырған дүние. Одан бөлек біз қазір әскерилермен теңестіріп заң аясында қостық. Депутаттар қолдады, заң қабылданды. Осы айдың шілдесінен бастап қазір енді барлық мынау қызметкерлерге үйлерін тек қана арендалы түрде емес, өздеріне қалдыру үшін отбасы банк арқылы несиемен берілетін болады. Қатесіз әскери баспана деген бағдарлама. Әскери баспана бағдарламасы. Мысалы әскерлер қалай алады? Оларға дәл солай ай сайын төленіп отырады да, ең соңында ол бірнеше жылдан кейін өзінің атына өтеді. Бұл да бізде уақыт өтеді тығыз. Ең соңғы сауал, сақшылардың тапшылығы байқала ма? Жоқ, сақшылардың тапшылығы біз енді қай қызметтерге байланысты айтуымыз керек шығар. Біз мысалы учаскелік инспекторлардың қазір мәртебесін өсіріп жатырмыз. Жер-жерлерде әрине учаскелік инспекторлардың жетіспеушілігі байқалады. Мәселен, бір учаскелік инспектор кейбір өңірлерде 3-4 ауылға жауап беретін кездері болады. Ал сіздер білесіздер, учаскелік инспекторлар қылмыс орнына бірінші келетін тұлға. Осыған байланысты мемлекет басшысы өзінің тапсырмасын беріп, учаскелік инспекторлардың мәртебесін асыру жөнінде тапсырма қойды.
қазіргіні ішкі істер министрінің бастамасымен барлық өңірлерге заңи тұрғыда учаскелік инспекторлардың көмекшісі лауазымы енгізіліп жатыр. Онымен қатар барлық өңірлерде учаскелік инспекторлар баспанамен қамтылу мәселесі жүріп жатыр. Жақсы, енді осыларды бары лайықты деңгейде орындалады деген сенімдеміз. Рахмет. Былайша айтқанда жағдайлары бұйырса жақсаратын болады. Бізде уақыт өте тығыз. Нұрділдә мырза, рахмет. Еске салайын, бізбен студияда сұхбат берген Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз. Енді тұрғындарға жайлы өмір жасап берудің жолы оңай еместігінің тағы бір мысалы көрініс берді. Семей қаласындағы Семей бас автопаркі талайдан бері дау-дамайдан көз ашпай келген болса, енді міне тағы да шу шықты. Шыны керек бағдарламасының уақыты да келген екен. Тізгінді Нұрекеге берейік. Нұреден Бидосов дәл қазір бізбен байланыста. Нұреден, сонымен бұл мәселеге қатысты не болып жатыр? Тоқетерін өзіңізді тарқатсаңыз. Рахмет, Қайырбек. Армысыздар көрермен. 22 маусымда Семей бас автопаркының жүргізушілері кезекті рет жұмысқа шығудан бас тартты. Даудың басы маңдай термен тапқан еңбек ақының уақытылы берілмеуінен және жоғары жақтың жұмысты тиімді жүргізудің орнына қарыз үстіне қарызға кіре беруінен болып отыр. Қайтсын енді, автопарктың лизингтік компанияға берешегі тым өсіп, өткен жылдың өзінде-ақ 1,5 миллиард теңгеге жеткен. Содан бері ырың-жырың тіршілікпен келе жатқан автопарктың жүргізушілерінде шыдам таусылған болса керек. 170 жүргізушімен 200-ден астам жол ақысының төленген тексерушілердің отбасы мүшелерін есепке алсақ, кемі 1,5 мыңдай адам күнкөрістен қиындық көреді деген сөз. Кезінде жаңа автобустар СИМАЗ және ДЭУ бас Қазақстан компанияларынан сатып алынған болатын. Алынған 170 автобустың осы күні 113-ші ғана істеп тұр. 57 автобусты жөндеу керек. Оны көлік апатына байланысты тұрақта қаңтарылып тұр. 2021 жылдың 15 сәуірінде экономикалық дефолт жариялау туралы шешім қабылданған. Сол кезде автопарк автобустарды ерікті түрде беруден бас тартқан еді. Сотқа сол себепті шағым түсірілген. Ал автопарктың 49%-на ие Семей қаласының әкімдігі мен Семей бас компаниясы жағдайға бір-бірін кінәлап отыр. Әкімдік компания басшыларын тиімсіз басқарды деп айыптаса, автопарк әкімдікті субсидия беруден бас тартты деп кінәлайды. 18 маусымда, яғни өткен жұмада, автопаркке несиеге берілген 170 автобусты тәркілеу туралы сот шешімі шығарылған. Біз жеңілдік. Сәйкесінше жұмысшыларға зейнетақы жарнасы төленбейді. Парк жабылады, сол себепті жүргізушілер ереуілге шығып отыр, деді автопарктың баспасөз хатшысы Айнұр Сәбитова. Автопарк сотта жеңілді. Енді жалақының төленуі бұрынғыдан бетер қиындай түсті. Зейнетақы жарнасы мүлде төленбейтін болса керек. Автопарк қызметкерлерінің өздері кәсіпорынның жабылатынын мойындап отыр. Расымен жабылатын болса, бұдан жолаушылар зардап шегетіні бесенеден белгілі. Автопарктың жұмысын қалпына келтіргенше, немесе жаңа автопарк ашқанға дейін неше заман өтерін кім білсін. Шыны керек, мұндай жағдайда жеке такси қызметі көрсетушілердің құдайлары беріп қалар, ал тұрғындар күн сайын қалтадан қағылатыны тағы бар. Семей бас автопаркының 10 шақты жүргізушісі сот болардың алдында 16 маусым күні де тап осылай бас көтеріп жұмысқа шықпай қойған болатын. Сонда тұрғындар таңертең қаладағы автобустардың жүрмеуіне шағымдана бастады. Дәл осындай жағдай Семейде 2020 жылдың 15 желтоқсанында орын алған. Ол кезде де Семей бас автопаркының жүргізушілері жалақының кешігуіне байланысты наразылық шараларын ұйымдастырды. Сол кезде еңбек инспекциясы автопаркке жүргізушілерге жалақы бойынша қарызды өтеу қажеттігі туралы бірнеше рет ескерткен. Автопарктың қарызы қалайша аспандап кеткен. Мұндағы бар мәселе өнеркәсіпті дамыту қоры акционерлік қоғамының парктың тозығы жеткен техникасын жаңарту жөніндегі мемлекеттік бағдарламасында болуы мүмкін. Сол үшін 26 миллиард теңге бөлінген. Бағдарламаға қатысып, автокөліктерді жөндетудің салдарынан қарыз үстіне қарыз жамалған болса керек. Мұндай проблема өзге қалаларда болуы ықтимал. Бір емес, білдей 170 автобустың өзі қарызға алынса, оның жөндеуі де қарызға жүзеге асса, әр ол қарыздар күн өткен сайын ұлғая беретін болса, сонда не қалады? Мұндай жағдайда автопарктерге мемлекет қолдау көрсетпесе қиын-ақ.
Екі ортада жүздеген адам жұмыстан айырылып, шиеттей бала шағасын асырай алмай қалуы өкінішті. Экономикалық есеппен шаруашылықты ұқсата жүргізудегі ең жарлықтың салдары да болар. Біздің ойымызша техника саласындағы мамандар мен экономистердің әлсіздігі кәсіпорындарды осындай жағдайларға душар етіп жүрген сияқты. Айтарым осы, Қайырбек. Түсінікті, рахмет, эфирде болған шыны керек. Алматыда ақылды жаяу жүргіншілер жолағы пайда болды. Пилоттық жобаны Транстелеком компаниясының мамандары ұсынып отыр. Бұл бастама жолдағы қауіпсіздікті арттыру үшін Smart City бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Толығырақ тілші бейне материалында. Бұл ақылды жаяу жүргінші жолағы қаладағы Шаңырақ ықшамауданында қойылды. Бұл жер бекерден бекер таңдалған жоқ. Дәл осы маңда мектеп орналасқан және көше жарығының деңгейі өте төмен. Как работает система? Бұл жүйе қалай жұмыс істейді дегенге келетін болсақ, жаяу жүргіншілер өткелінің қауіпсіздік аймағында арнайы қозғалыс датчигі жұмыс істейді. Жаяу жүргінші осы аймаққа келгенде қозғалыс датчигі іске қосылады. Және сәйкесінше мына жерде жарық шамдар жанып, өшіп, көлік жүргізушіне жылдамдықты азайту керек деп ескертеді. Жаңа технологияның тағы бір артықшылығы жерде орналасқан жолақтарға түсетін проекциялық сәуле. Техникалық жағынан басты ерекшелігі қысқа уақытта түнде, сондай-ақ туман, жаңбыр мен қар жауған кезде жолақтың көрінуі. Жарықтың қуаттылығы алыс қашықтықтан келе жатқан жүргізушіге жаяу жүргіншіні көруге мүмкіндік береді. Сонымен қатар жарық белгілері автомобиль дөңгелектерімен тозбайды және алыстан көрінеді. Здесь установлено оборудование датчик движения. Мұнда қозғалыс датчигі, бейне камера, басқару қорабы орналасқан. Сондай ақ жаяу жүргінші жақсы көріну үшін арнайы шамдар орнатылған. Ақылды жаяу жүргіншілер өткелі арнайы бағдарламаның көмегімен басқарылады. Мен картаны ашып көре аламын. Міне ол мектептің жанында орналасқан. Бұл жүйенің жұмысын бақылау үшін ситуациялық орталықтар құрылған. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолағындағы әрбір құрылғының жұмысын қашықтан бақылауға және істен шыққаны туралы жедел хабарламалар алуға болады. Құрылғы сымсыз желі арқылы жұмыс істейді. В рамках общей технологической архитектуры города. Қаланың жалпы технологиялық өмірінде жаңа практикалық шешімдерді енгізу үшін IT нарығымен және технологиялық бизнеспен бірге сервистік модельге үлкен назар аударамыз. Бұл өз кезегінде Алматы қаласының өміріне оң әсерін тигізетін тиімді шешімдер. Айта кету керек, алдағы уақытта Транстелеком акционерлік қоғамы бұл жүйені тек Алматыда ғана емес, бүкіл Қазақстан қалаларында орналастыруды жөн көріп отыр. Арнат Дүйсен, Руслан Қуанышев, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Арыстан мамандандырылған лицейі өзінің алғашқы мерейтойын атап өтуде. Оқу ордасы осыдан 10 жыл бұрын Нұрсұлтан Назарбаевтың білім беру қоры қоғамдық қорының қолдауымен Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі педагогика ғылымдарының докторы Динара Құлыбаеваның жетекшілігімен ашылды. Бүгінде бұл мектеп инновациялық және озық білім беру ошақтарының біріне айналған. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Арыстанды Қазақстанның әскери бейіндегі үздік оқу орындарының бірі деп атап, оның жұмысына жоғары баға берді. Арыстан мамандандырылған лицейі жас жеткіншектер армандайтын оқу орындарының бірі. Мұнда қарулы күштердің қызметкерлері, нағыз патриоттар мен елдің беделді азаматтары оқыған. Еліміздің түкпір-түкпірінен үздіктердің үздіктері келіп оқуға түседі. Бір орынға 10-12 адамнан келеді. Бұл ретте тұрмысы төмен және көп балалы отбасылардан шыққан балаларға басымдық беріледі. Балалардың арасында әкесі жоқ, шиесі жоқ, үлкен семьяда тәрбиеленген балалар. Олар жақсы оқу орнына барып мүмкіншілігі жоқ. Бірақ та біз оларға көмектесеміз. Қалай оқыса да көмектесіп білім алады. Біз бір тиын ақша алмаймыз балалардан мында. Өзіміз береміз, өзіміз төлейміз. Тек олардың мақсаты алдына қойған оқу керек, білім алу керек, болашақта әскери адам болу керек. Мекемені қамқорлық кеңесі және Нұрсұлтан Назарбаевтың білім беру қоры қаржыландырады. Лицейдің өзі Іле Алатауының баурайында орналасқан. Онда 240 жас жеткіншек тұрып білім алады. Олар 90-дық жүйемен оқиды. Әр күнін пайдалы өткізу үшін минутына дейін кесте бойынша жоспарлайды. Түске дейін нақты ғылымдарға және тереңдетілген бастапқы әскери дайындыққа назар аударса, түстен кейін өзін-өзі дамытумен айналысады.
Мұнда 27 шығармашылық үйірмемен қосалғанда қосымша білім берудің 13 бағдарламасы. Әуесқой бірлестіктермен әртүрлі қызығушылықтар бойынша клубтар бар. Сондай-ақ кез келген талғамға сай спорт секциялары жұмыс істеп тұр. Кітапхананың қоры өте бай. Болашақ офицерлердің тек интеллектуалды және физикалық жағынан ғана емес, рухани дамуына да көңіл бөлінеді. Ата-аналар болса, балалардың оқуға түскелі жақсы жаққа қарай өзгергенін байқаған. То есть, когда он вернулся, оның үйге қайтып келгендегі мінез құлқы маған ұнады. Мен қоқыс шығарайын десем, ол қолымды алып тастап, ана мен өзім шығарам деді. Қарындастарына көмектеседі. Оның өз пікірі бар. Мүмкін мектептегі балаға деген көзқарас жақсы әсер еткен шығар. Психологиялық жағынан қолдау жоғары. Бала өз бетінше шешім қабылдай алады. Оның пікірі маңызды. Тұлға ретінде қалыптасып келеді. Лицейдің түлектері білім саласының беделді өкілдері, әскери қызметкерлер, кәсіпкерлер, спортшылар, мәдениет және өнер қайраткерлері. Мұндай кездесулер әрқашан есте қалады, себебі аға буынды көріп, болашақ офицерлер шабыттанады. Таным көкжиегі кеңейіп, оқуға деген ынта жігері артады. 10 жылдың ішінде мұнда 717 лицейист оқыды. Балалар түрлі олимпиада мен байқауларда жеңіске жетіп, ұлттық бірыңғай тестілеуден де жоғарғы бал алды. Жоғарғы оқу орындарының басшылары лицейге курсанттарды керемет дайындаған үшін бірнеше рет алғыс айтты. Бірақ лицейді бітіргеннен кейін де түлектер қара шаңырақпен байланысты үзбейді. Қамқорлық кеңесінің төрағасы Тимур Құлыбаев атап өткендей, арыстандықтар достық, бауырластық және өзара көмектесу идеяларын бағалайды. Лицейдің дәстүрлерін құрметтейді. Бұл құндылықтар лицейдің құрмет, борыш, ерлік атты ұранынан да көрініс тапқан. Каждый выполняет свой долг. Арыстан лицейінде оқу үлкен құрмет, және лицейдің атына кір келтірмеу біздің мақсатымыз. Ерлік, офицерлік мақсаттарға оқу арқылы жету, және осы жолда батыл лицейст болу. 10 жылдың ішінде 35 түлек ерекше үлгідегі аттестат және 16 түлек алтын белгімен оқуды тәмамдады. Арыстандықтар Қазақстан, Ресей, Украина, Беларусь, АқШ, Түркия және Қытайдың жоғарғы әскери оқу орындарында білім алуда. Алғашқы жылдардағы түлектер еліміздің әскери құрылымдарында қызмет атқарып жүрген офицерлер. Мерейтой жылы 18 офицерге қамқорлық кеңесімен түлектер қауымдастығы арнайы марапаттар табыстады. Ал лицей автокөлік пен автобус секілді сыйлыққа ие болды. Жанни Абдубек, Қайыржан Смағұлов, Атамекен, Бизнес арнасы, Алматы облысынан. Айта кетейін, Арыстан мамандандырылған лицейінің қалай құрылғаны және бүгінгі тыныс-тіршілігі туралы генерал-майор Сәбит Тауланов сұхбат бағдарламасында егжей-тегжейлі айтып береді. Сұхбатты арнамыздың эфирінен 25 маусым, яғни жұма күні сағат 21:00-де көре аласыздар. Хабарымыздың соңында әдеттегідей басты тақырып бағдарламасына ойысамыз. Бүгін басты тақырыпта қорғасындай салмағы бар тақырып қозғалады. Шетжағасын айтсақ, азық-түлік бағасы өндіруші шығыны қалай өтелмек? Осы тақырыпты бізде бүгін сұхбат жүргізуші Мейрамгүл Мәделі кеш жарық. Сонымен базардағы ушығып кеткен, қымбаттап кеткен бағалардың, әсіресе сәбіз бен картоптың бағасының төмендейтін түрі бар ма? Қазіргі күні біраз төмендеп қалған сияқты, бірақ дегенмен бұл тұрғыда шешілмеген мәселелер көп. Осы мәселелерді көтеріп жүрген және шешуін де үкіметке ұсынып жүрген азамат шақырылып отыр. Бүгін таныстырып өтейін, Адал партиясы саяси кеңесінің мүшесі әрі хатшысы Елдар Жұмағазиев мырза. Қайырлы кеш деймін. Өзіңізге студиямызға қош келдіңіз. Осы кісімен талқылайтын боламыз. Олай болса, құрметті көрермен, сіздер міндетті түрде көруге міндеттісіздер. Рахмет. Олай болса, тізгінді өзіңізге бердім. Құрметті көрермен, мен өздеріңізбен қоштасамын. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсылықта жолығайық.